Талдыкурганда не было кофеен, и поэтому... Талдыкурган қаласында кофехана бұрын-соңды болмағандықтан, Париж қаласындағыдай кішкентай әрі жайлы орын ашуға ой келді. Бір орын тауып, сол жерді ретке келтіріп, жоспарымызды жүзеге асыруды ойластырдық. Алматыға кезекті сапардан кейін, антиквариантпен айналысатын досымызбен кездесіп, әңгіме барысында неліктен антикварлық кофехана ашып көрмеске деген ой туындады. Рождается идея, что почему бы не попробовать. У нас есть вот такая вот еще штучка. Я правда не знаю, бір зат бар. Мен оның дұрыс қалай аталынатын білмеймін. Бірақ сіздерге қуана-қуана көрсетемін. Бұрында үшіді көріністерді, яғни осылай салып қарайтын. Смотрели в нее. В таком ключе. Сіздерді біздің тарихи орынға шақырам. Осы жерден 12 жыл бұрын, сәуір айында Патиффуд ашылған. В августе 2007 2007 жылдың тамыз айында мейрамханамызды тұрақты түрде іске қостық. Аспаздық бөлім, зал, мейрамханалық қызметпен жылдам тамақтану бөлімдерінің барлығы осы шағын жерде орналасты. Біраз уақыттан кейін нақты бір бағытты таңдау керегін түсініп, жылдам тамақтану саласын таңдадым. Бұл мәзірімізді толығымен өзгертіп, пати-фуд тұжырымдамасын фаст-фуд негізіне дамыта бастадық. Проект «Деловые связи» – одна из уникальных проектов государства. Іскерлік байланыстар – мемлекеттің бірегей жобасы. Оның басты мақсаты – шетелдік және халықаралық ұйымдардың қолдауымен іскерлік қарым-қатынас орнату арқылы шағын және орта бизнес өкілдерін қолдау болып табылады. Яғни мемлекет кәсіпкерлерге шетелде іскерлік қарым-қатынас орнатуға, байланыстар мен серіктестер табуға, жаңа технологияларды енгізуге, сондай-ақ оқып, білім алуға көмектеседі. Аталған қызметтердің барлығы тегін көрсетіледі. Іскерлік байланыстар – бірегей жоба. Можно сказать, что проект «Деловые связи» он очень уникальный. Атамекен палатасымен Талдықорғандық әлеуметтік парақшада таныстым. Атамекен палатасы іскерлік байланыстар жобасына құжаттар жинауда деп жазылған хабарландыруды көрдім. Дайындыққа менің 3-5 күн уақытым барын түсіндім. Сол жерге барып, қандай құжаттар қажет екенін сұрап алдым. Оларды өте тез тапсырдым. Енді күту қалды. Пригласили на обучение. Содан соң мені оқуға шақырды. Онда 10 күн оқыдым. Кейіннен Германияда тағылымдамадан өтетін 38 қатысушының тізіміне ендім. Проект «Деловые связи» состоит из двух этапов. Первый этап – это обучение. Іскерлік байланыстар жобасы екі кезеңнен тұрады. Бірінші кезеңде Қазақстанда оқимыз. Кәсіпкерлер оқу алдында өңірлік кәсіпкерлер палатасына барып, өтінім бере алады. Бірінші кезеңде қатысушыларды Қазақстанда оқыту көзделген. 3 апталық оқу 2 бөлімнен тұрады.